Ақтөбелік шаруалар жұмыс күшінің жоқтығынан шығынға баттық деп наразылық білдірді. Олар шетелдік жұмысшыларды тартуға арналған квота санын көбейтуді сұрайды. Себебі өңірде бау-бақша өнімдерін егіп, оны күтіп баптайтын маман тапшы. Жергілікті тұрғындар болса, дала жұмыстарынан қашады дейді шаруалар. Сондықтан шаруа қожалықтың иелері жұмысшылардың жоқтығынан өнім ала алмай қиналғандарын жеткізеді. Қыдырбай Ксупов көкөніс егіп күн көріп отырған шаруа. Бірақ жігіт ағасы жыл сайын бақша өнімдерін күтіп баптайтын жұмысшы таппай қиналады. Себебі жергілікті тұрғындар жоғары жалақы төлесем де қара жұмыстан қашады деп қынжылады. Ал Өзбекстан азаматтарын әкелуге квота саны шектеулі. Жаз айы басталсын, бізде қыс айы болсын, бізде жұмыс күші шаруа қожалықтан бәрінде үлкен проблема. Қай сала болса да, Малшар Вашлахына жаңағы техника айдауға да, мына көкөніс егуге де, оның үстіне біздің жаңағы шетелден келетін өзбек азаматтары болсын, соларды алуға квота аз, квотаны көбейту керек. Бұлай болмаса біз деген ертең бәрімізді жабыламыз. Шаруа қожалықтың басшысы Ала Шапанды Ағайындар бау-бақша өнімдерін баптаудың қыр-сырын жақсы білетінін айтады. Алайда облыстағы 3.000-нан астам шаруа қожалыққа 210 квота бөлініпті. Бірақ шаруалар бұл өте аз деп отыр. Сондай-ақ құжат толтырудың машақаты да жығылғанға жұдырық болды дейді шағымданушылар. Заявканы өзінде біз бергенде бір рет бересің заявканы. Ол өтіп кетсе жақсы екен. Ол өтпей тағы ұстап қойса, оны опять 10 күннен кейін тағы да бересің. Соны адамдар бізге тартуға да біраз уақыт керек. Жатжан рек деп, сосын ұлсат квотаны бізге көптеу берсе екен дейміз. Еле біз шаруа істейміз ба, еле біз сомен алсамыз ба. Бұл мәселе өңірдегі барлық шаруалардың бас ауруына айналған. Себебі кәсіп иелері квотадан тыс шетелдік азаматтарды жұмысқа тартса, айыппұл арқалайды. Ал облыстық кәсіпкерлер палатасының өкілдері түйткілді шешу жолдарын қарастырып жатырмыз дейді. Квотаны жалпы шетелден келетін азаматтар, соның жұмысшыларда мұнда түрі болады, яғни жұмысшылар тарту түрі. Мұнда С5 дейді, яғни С5. Осы С5 түрін бизнес жаңағы квотаны тарту көбейту. Яғни қазіргі таңда Ақтөбе облысы бойынша 210 квота болатын болса, ол квотаның 210 квотаның өзі аздық етеді. Қазіргі таңда 800-300 квота сұранысқа ие болуы мүмкін, яғни одан да көп болуы мүмкін деген сияқты. Жауаптылар ұлттық кәсіпкерлік палатасына хат жолдағандарын жеткізді. Ал шаруаларды электронды порталмен жұмыс істеуге үйрету үшін арнайы семинарлар өткізілетінін айтады. Жалпы өңірде агроном, механизатор және мал бағатын жұмысшылар тапшы екен. Камшат Копаева, Жомарт Құдайберген, Информбюро, Ақтөбе облысы.